Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Сіздерге 4-ші жерханалық жұмыс ұсынылады. Пәннің атауы жер асты тау-кен жұмыстарында электротехника және электр қамтамасыз ету негіздері. Тақырыбы кезекпе-кезек есептеу әдісі тәжірибелік тексеру. Энергетикалық жүйелер кафедрасының оқытушы, техника ғылымдарының магистры Тілеуғабылова Махаббат Құдайбергеновна орындалды. Жұмыстың мақсаты кезекпе-кезек есептеу әдісін зерттеу. Жалпы мәліметтер. Кезекпе-кезек есептеу әдісі былай тұжырымдылады. Кез келген тармақтағы тоқ әрбір жеке схеманың электр қозғауыш күші шақыратын тоқтардың алгебралық қосындысына тен болады. Бұл принцип барлық сызықты электр тізбектеріне сәйкес келеді. Осы әдіспен тізбекті есептегенде келесі шарттар орындалады. А. Әрбір электр қозғауыш күші әсерінен пайда болатын тоқтарды ойша қалған схемаларды алып тастап отырып кезек-кезек есептейді. Б. Тармақтағы тоқтарды жеке-жеке алгебралы қосу арқылы табу. Мысал ретінде 4:1А суретінде көрсетілген схеманы қарастырамыз. Мұны 4:1 сурет кезекпе-кезек әдісі бойынша тоқтарды есептеу схемалары. А, Б, В. Әр электр қозғауыш күші пайда болатын тоқтарды есептеу үшін схемалар құрамыз. Сурет 4:1 сурет Б, В. Міне Б, міне В. Тоқтарды есептеу үшін теңдеулер құрамыз. Е1 электр қозғауыш күші тоқтары үшін И-1 тен Е1 бөлінген Р2 R3-ке көбейтеміз бөлінген Р2 плюс R3 плюс R1 И-2 тен И-1 көбейтеміз R3 бөлінген Р2 плюс R3 И-3 тен И-1 көбейтеміз Р2 бөлінген Р2 плюс Р3. Е3 электр қозғауыш күші тоқтары үшін. И-3 тен Е3 бөлінген Р1 көбейтеміз Р2 бөлінген Р1 плюс Р2 плюс Р3. И-2 тен И-3 көбейтеміз R1 бөлінген R1 плюс R2. И-1 тен И-3 R2 бөлінген R1 плюс R2. Сонда тармақтағы дәл тоқтар тен болады. И-1 тен И-1 плюс И-1. И-2 тен И-2 минус И-1. Екі, И-3, тен И-1-3 плюс И-2-3. Жұмыстың мазмұны. Бірінші пункт. Программаның жұмыс терезесінде схемаларды жинау. Екінші пункт. Тоқ пен кернеу шамаларын өлшеу. Үшінші пункт. Есептеу жолымен тоқ пен кернеу мәндерін анықтау. Төртінші пункт. Есептелген және өлшенген шамаларды салыстыру. Салыстыру негізінде қорытынды жасау. Жұмысты орындауға нұсқау. Берілген зертханалық жұмыс кезекпе-кезек есептеу әдісін практикалық түрде үйренуді талап етеді. Жұмыс барысында 4:2 суретінде келтірілген схеманы жинау керек.
Көректену көрнеуінің мәндері 100-ден бастап, 500-ге дейін вольт, резистордың мәндері 100-ден 10-ға 10 дейін. 4-2 суреті бойынша өлшеу құралдарын пайдаланып, ток пен кернеу шамаларын өлшеу. Ол үшін токтарды өлшеу керек. 1. К1 және де К2 кілтері тұйықталған уақытта. Және келесі К1 кілті тұйықталған, ал К2 кілті алшақ тұрғанда. Келесі К2 кілті тұйықталған, ал К1 кілті алшақ тұрғанда. Міне бізде сурет. 4-2 электр тізбегін орын басу схемасы. Міне К1, міне К2. Көректену кернеуі мен резисторды бекітілген мәндері арқылы өлшінгеннен кейін. Әр электр қозғаш күші пайда болатын токтарды есептеу қажет. Орын басу схемасында өтетін толық тотарды табу қажет. Electronics Workbench программасында жұмыс барысы. 1. Basic пиктограмма қатарынан кілті таңдаймыз. Міне, бізде кілт, space деген. Тышқанның сол жақ кнопкасын басып, Electronics Workbench жұмыс терезесіне алып шығамыз. 2. Жұмыс терезесіне тағы бір кілті шығарамыз. Тышқанның сол жақ кнопкасын 2 рет басу арқылы кілтін жөнге келтіру бөліміне кіріп, келесім клавишасын А деп ауыстырамыз. Сурет 4-3. Міне. Бізде сурет Electronics Workbench программасында сөндіргішті таңдау. Міне бізде кілт. Міне диалогты терезесі шықты. 2-ші кілт үшін тура осы процесті қайталап, келесім клавишасын Б деп ауыстырамыз. Міне суретте көрініп тұр. А деген, Б деген тіктері бар. Енді А клавишасын басқанда сол жақ кілт жұмыс істейді. Б басқанда оң жақ кілт. Пиктограмма қатарынан керекті элементтерді таңдап, номиналдарын өзгертіп бір-бірмен жалғаймыз. Электр схемасының виртуальды түрі келесідей болады. Міне суретте 4-5 Electronics Workbench программасында электр схемасының виртуальды моделі. Енді қараңыздар. Бізде 2 кілт бар. А деген, Б деген кілттер бар. Және де 2 тұрақты кернеу бар. 100 вольт және де 500 вольт. Тағы да 3 амперметр бар бізде. Және де 3 резистор бар. Міне 110, 510, 810. Зерқанлық жұмысының соңында бақылау сұрақтары бар. Міне. 1-ші сұрақ. Кезекпе кезек есептеу әдісін тұжырымда. 2-ші. Кезекпе кезек есептеу әдісінің басқа әдістермен салыстырғанда артықшылықтары мен кемшіліктері. 3-ші сұрақ. Кезекпе кезек есептеу әдісін қандай схемаларда қолдану тиімді. Сол біздің зертханалық, 4-ші зертханалық аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.